Ақмола өңірінде егіншілікпен қатар мал шаруашылығы жақсы дамыған аймақ. Сондықтан екі салаға ерекше басымдық беріледі. Аймақтағы мал шаруашылығының дамытудағы мәселелер мен болашағы Аманат партиясы облыстық филиалы жанындағы экономика, кәсіпкерлік және аграрлық сектор мәселелері бойынша кеңесінде отырысында жан-жақты талқыланды. Сондай-ақ ветеринария саласындағы ахуалды сөз етілді. Бес айдың қорытындысы бойынша мал шаруашылығындағы жалпы өнім өндіру көлемі 146,5 миллиард теңгеге жетті. Ақмола өңірі Түркістан облысынан кейін республикада аталған саладағы көрсеткіштер бойынша екінші орында. Осы ретте нақты көлем индексі 105%-тен асып отыр. Да, мы крупный зерновой регион. Ақмола ірі астық өңірі саналады, сонымен бірге соңғы жылдары мал шаруашылығы да қарқынды даму үстінде. Өткен жылдың қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығындағы өнім өндіру көлемі 1 триллион теңгеден асты. Нақтырақ айтсақ, 100 миллиард теңгеге артық. 1 триллион 100 миллиард теңгенің 30% мал шаруашылығы саласына тиесілі. Биыл біз 7 жобаны жүзеге асыруды жоспарлап отырмыз. Заманауи мамандандырылған ірі сүт тауарлы фермалар болмақ. Облыста ақпан айынан бастап жануарлар мен құстардың аса қауіпті 16 ауруына қарсы вакцинациялау шаралар жүргізілуде. Осыған орай 6 миллион 700 мың басқа екпе егу қарастырылған. Сондай-ақ 1,5 миллионға жуық үй жануары бруцеллезге және басқа да аса қауіпті ауруларға қатысты зерттеуден өткізілмек. В этом году на проведение диагностики. Биыл диагностикалық және профилактикалық шараларды жүргізуге облыстық бюджеттен 2 миллиард 300 миллион теңге бөлінді. Жұмыс жоспарға сәйкес жүргізіліп, 5 айдың қорытындысы бойынша жоспар толығымен орындалды. Облыста екі шаруашылықта бруцеллезге қатысты шектеу шаралары белгіленген. Оны республикалық эпизоотикалық жасақ өткізеді. Қазір өңірде жалпы жағдай қалыпты. Мал шаруашылығы саласын дамытуда мемлекеттік қолдаудың маңызы зор екенін айта кету керек. 2019 жылдан бастап субсидиялау түрінде 40,6 миллиард теңге бағытталған. Бұл жәрдем биылда жалғасуда. Ветеринария саласында жануарлардың өлі денесін жоятын орынмен қамтамасыз ету мәселесіне ерекше назар аударылып отыр. Биыл мал қорымын күтіп ұстауға 7,1 миллион теңге бөлінді. Ақмарал Мұратбекқызы, Қайырбек Төлегенов, Медет Қайыркенов, Көкше, ақпарат.